Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің соңғы таратқан мәліметіне сүйенсек, дәл бүгінгі жағдай 5279 адам індетке шалдығып, оның 2108-і аурудан айығып шықты. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз студия қонағы Алматы облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Бақыт Тоқтарқызы. Бақыт ханым, қош келдіңіз. Алдымен әріптестерім әзірлеген бейне сюжет көріп алайық, сұхбатымызды содан кейін бастаймыз. Төтенше жағдай тәртібі кезінде табысынан айырылғандарға 42500 теңге әлеуметтік жәрдемақы төлеу тоқтатылды. 16 сәуірге дейін өтінім тапсырып үлгергендердің саны 4 миллионнан асады. Осы айдың басында төлемнің екінші кезеңі бойынша өтініштердің шамамен жартысы мақұлданып, 99 миллиард теңге қаржы бөлінген. Кеше бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов брифинг кезінде айтты. 11 мамырға қатысты бүгін төтенше жағдайдың мерзімі аяқталды. Сондықтан да біз бүгіннен бастап жаңадан осы 42500-ге беріліп жатқан жаңа өтініштердің қабылдауын тоқтатамыз. Бірақ осы 11 мамырға дейін өткізілген өтініштердің барлығы міндетті түрде қаралып, ережеге сәйкес болса тағайындалып төленетін болады. Енді жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту бүгіннің басты талабы. Осыған қатысты шараларды президент Қасым Жомарт Тоқаев кешегі мәлімдемеде айтқан еді. Біз жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасын жүзеге асыруға 1 триллион теңгеге жуық қаржы бөліп отырмыз. Бұл қомақты қаражат, оны шағын бизнесті несиелеуге де пайдалануға болады. Солардың бәрі құзырлы органдардың бақылауында болып, толығымен мақсатқа сай жұмсалуға тиіс. Осы күрделі кезеңде қаржыландырылып жатқан жобалар арқылы ең алдымен жаңа жұмыс орындарын ашуға жеттеді ел президенті. Аймақтағы жағдайға келейік. Алматы облысы тұрғындарын жұмыспен қамту үшін жол картасы іске асырылады. 977 жоба жұмысына 109,2 миллиард теңге бөлінген. Бұл туралы Жетісу медиа ақпараттық алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Енді жол картасы шеңберінде 22,8 мың жұмыс орны құрылады. Оның 1,8 мыңы тұрақты жұмыс орындары. 10,5 мың адам халықты жұмыспен қамту орталықтары арқылы қызметке орналасады екен. Айта кетейік, Алматы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Бақыт Жақсыбаеваның сөзіне сенсек, жол картасын сапалы және уақытылы жүзеге асыру мақсатында жұмыссыз азаматтардың тізімі де жасалып қойған. Қадырлы көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір сауалдарыңыз болса студия қонағына деген байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 4001-09 нөміріне қоңырау шалыңыздар, ал WhatsApp әлеуметтік желісіне тек қана хат жолдаңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Бақыт ханым, енді мынау еліміздегі төтенше жағдайдың алынған жөнінде кеше президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өзі мәлімдеме жасады. Дәл осы мәлімдемеде халықты жұмыспен қамтамасыз етудің жолдарын айтып, жауапты лауазым иелеріне нақты тапсырма берді. Қандай мемлекеттік бағдарламалар қолға алынады? Ол кімдерді қамтиды? Осыдан басайық әңгімен. Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмаларына сәйкес, бүгінгі күні облыс бойынша, республика бойынша жұмыспен қамтудың 2021 жылдарға арналған жол картасы іске асырылып жатыр. Бұл жол картасы Қазақстан Республикасының премьер-министрінің ағымдағы жылдың 27 наурыздағы номер 55 өкімімен бекілген. Жұмыспен қамтудың жол картасын негізгі қандай мақсатты десек, жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету және жұмыссыздық деңгейін өсуіне жол бермеу. Қосымша жұмыс орнын құру және кірістерді қамтамасыз ету, елде кіріс болу керек пе? Елді мекендердің инфрақұрылымды дамыту үшін соған жағдай жасау. Осы мақсатта жол картасы іске асырады. Жаңағы айтып кеткендей, біздің облысымызда 977 инфрақұрылымдық жобадар іске асырады. Соған 109 миллиард 222 миллион теңге бөлініп отыр. Бұл жобалар
төрт бағытта, жаңа жол картасы төрт бағытта іске асырады. Соның ішінде атап кетсек, жұмыспен қамтудың жол картасының аясында әлеуметтік мәдени нысандарды күрделі және ағымдағы жөндеу, жаңарту және салу дегенге 438 жоба іске асырылады. Бұл құрылыс бағытында? Құрылыс бағытында мәдени әлеуметтік мәдени саласындағы нысандарды жөндейді, реконструкция жасайды, салады. Біздің облысымызда 7 мектеп салынайын деп тұр ғой. 5 дәрігерлік амбулаториядар. Салған кезде, іске асырған кезде бұл 438 жобада 11828 жұмыс орнын құрады. Барлығы жа облыс бойынша 22800 жұмыс орнын құрылады. Оның 1830-ы тұрақты жұмыс орнын. Жаңа 10585 орын ол жұмыспен қамту орталықтары арқылы жолдамамен сол жерде есепте тұрған жұмыссыздар жұмысқа жолданады. Сонымен қоса жаңағы бізде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын күрделі және ағымдағы жөндеу қайта жаңартуға 16 миллиард 500 миллион теңге бөлініп отыр. Соған 91 жоба іске асырады. Осы жаңа 91 жобасына іске асыру кезінде 2846 жұмыс орны құрылады. Бұл не білдіреді? 53 елді мекенде осы жобалар іске асырылса, жаңаға ауыз су сапасы жақсыратын болады. Елге жақсы болады, таза су ішеді дегенде. Сонымен қоса, инженер көлік инфрақұрылым күрделі және ағымдағы жөндеу қайта жаңартуға 24 миллиард 300 миллион теңге бөлініп отыр. Соған 342 жоба іске асырады. Сол жобалар іске асырылған кезде 4343 жұмыс орны құрылады. Жаңа айтып отырмын ғой, жол картасы бағытпен, төрт бағытпен іске асырады осы төртімен. Сонан кейін қоса 220 елді мекенде 500 километр жол жасалады. Күрделі жұмыс, ағымдағы жұмыс, орташа жұмыс дейді ғой. Барлық енді 250 мекен облыс бойынша, қараңызшы, қандай мына ауылда тұрған, кенттерде тұрған кісілер, азаматтар үшін қандай жақсы нәрселер жасалады. Сонымен қоса 84 елді мекенде абаттандыруға 9 миллиард 300 миллионға бөлініп отыр. 106 жоба іске асырылады. 1932 жұмыс орны құрылады осы жобалар іске асырылғанда. Енді елді мекендер тұрып жатқан жері жақсарып жатса, көркейіп жатса, таза су ішсе, енді жолы тақтайдай болып тұрса, үйдер жаңағы мектептер жаңартылып жатса, салынып жатса деген елге, барлық ауылда тұрған елдерге жақсы емес пе? Оларда жұмыс болады. Сол үшін осы жол картасы іске асырылып жатыр. Бақыт ханым, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық, содан кейін арман қарай жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Аға, мен сұрайын дегем, осы бірінші айда әкем 58 жаста, ешқай жерде жұмыс істемейді. Соған бірінші айда 42 мың түскен болатын. Енді сұрайын дегенім, осы екінші айға түсе ме екен, түспей ме екен, соны біле дегем. Жақсы, рахмет көрермен, сауалыңызға. Бұл енді 42 500 теңгені жаңағы еңбек министрі өтінім беру тоқтады дегенмен әлі де ала алмай жатқандар бар, екінші айы түспегендер. Енді бұл кісі жаңағы түсінгенім жұмыс істемейді. Ешқай жерде тұрақты жерде. Бірінші берілгенде ол кісі қалай алды екен? Ол кісі жаңағы единый совокупный платеж дейді ғой, бірыңғай жиынтық төлемді төлеп алды ма, біз білмей тұрмыз да бұл жерде статусын. Бірыңғай жиынтық төлемді жасалған дейді. Иә, онда жасаса, екінші айын ол кісі төледі ме екен? Екінші айға төлену міндетті ме жаңағы мынау ЕСП-ны? Кем дегенде жаңағы айтылып тұр ғой, арыз берудің алдында бірінші төлем болу үшін ол төлеу керек еді. Енді ол неге екіншісін төлемейді, если жаңағы бірыңғай жиынтық төлейтін ол төлейтін адам болса, басқа кәсібі жоқ болса, тұрақты жұмысы жоқ болса дегендей. Енді басқа себептерде бізде бұл ана айтады ғой, жеке адамдардан құжаттардың бәрі жүйемен арқылы қазір істейді ғой, информационный система. Сонда бүкісілердің құжаттары ақпараттық жүйеде өткізген кезде, құжаттарын өткізген кезде ақпараттық жүйе бұл
азаматтық үкіметтінке барып түсетті, сол жерде ана құжаттары қарастырып, жаңағы фондқа жібереді, әлеметтік сақтандыру қорына жібереді. Сол жерде уже қарайды. Құжатты дұрыс па, жоқ па, бұл кісіге тағайындау керек па, тағайындамау керек па. Немесе ана тағайындамау деген шешім қабылдаса, міндетті тұрда, түрде оған жаңағы несіне... СМС қат келеді. Бақыт ханым, мұнаны түсінбей тұрмыз. Мәселен, бұған дейін, егер 42500 теңгеге... Тағайындалса, ол тағайындаса міндетті түрде төленеді бұл кісіге. Қазір білесіздер, біздің облыста миллионнан астам, миллион 47 мың адам тапсырған. Соның қазірі тағайындалғандары. Алғандары дегенім айтсақ, 634384. Бұл өте көп адамдар. Олардың бәрлері тағы да жүйелердің бәріне қарастырылып, қаралып, сараптап, соны кейінгіне төленетін болады. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш, көрермен. Сіз байланыстасыз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мархабат, тыңдап тұрмыз. Алло. Көрермен, өтініш, теледидарыңыздың даусын басып қойыңыз және сауалыңызды қойыңыз асықпай. Бақыт ханымға сауалым бар еді. Мен көп балалы анамын, 5 балам бар. Мен осы 42500-ге заявка тастадым. 2000 не дейді? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен деген 42500 теңгеге туралы сауал қояйын деп едім Бақыт ханымға. Мен 5 баланың анасымын, қазір денсаулығыма байланысты үйде отырмын, жаңа табылған жұмыс істеп жүрген карантинге дейін. Енді маған 42500 теңге түспеді. Бірінші айым даже түспеді, 2651 теңгесін төледім есіпіні. Енді әлі маған түспеді, отказ деп келіп жатыр. Соның себебін білейін деп едім. Бәлкім балаларға төленетін жәрдемақы бар ма? Жоқ, балаларға менде 5 баламның үлкейіп кеткен, екеуі студент, платный оқиды олар. Екі үлкен қызы үлкейіп кетті, күйеуге кеткен. Балам кішкентай балам бар үйде, 5 жаста. Сол баланы қараумен мен үйде отырмын қазір. Енді оны сізге білу үшін жаңа азаматтық үкіметке қоңырау шалыңыздар. Соның кейін сол жерде анықтап береді. Неге тоқтап тұр, неге тағайындалмады, сол жерден білуге болатын ақта. Мүмкіндік болса, нөмірін білесіз бе? Қазір мен айталмаймын. Ол біздегі жаңа кол центр дейді ғой. Сол жерден звондап білуге болады. Немесе, әгер үйде интернет болса, компьютер болса, соның кейін Еңбек кезек деген портал бар. Соған кіріп, өзіңіздің иініңізді тересіз де, жаңағы жеке куәліктің номерін теріп, көруге болады. Сол жерде шығады. Статусы қандай? Тағайындалды ма? Тағайындалмады ма? Бір жағдай болып тұрған шығар. Сіз құжаттарыңызды жаңаға өтініш жасаған кезде шотыңыз дұрыс болмаса, дейді ғой карточкадағы, онда бір айға шейін сол азаматтық үкіметте ол жатады. Бір айдың ішінде сіз хабарласып, номері банковский шоты бермесеңіз, онда сізге кері қайтарып жетті ақшаны. Ол тағайындалып жатқан шығар. Сіз сол үшін алдымен статусыңызды көріңіз, соның кейін науаға хабарласыңыз. Жақсы түсінікті. Соң дейді ғой, соған. Қадірлі көрермен, бізге байланыс алдында теледидарларыңыздың дауысын мүмкіндік болса басып қойыңыздар, себебі сұхбаттасу барысында бір-бірімізге кедергісін жасайды. Хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар, біз міндетті түрде сіздерді байланысқа қосамыз. Енді бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосып алайын. Қайырлы кеш, көрермен. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мен сұрақ қояйын деген 45 теңге бойынша. Біз, мен өзім балабақшада істеймін. Біз тыңдап тұрмыз, я. Бірінші айда біз 42500 төленді, екінші айға маған отказ келді. Біз әлі жұмысқа шыққан жоқпыз. Маған анда СМС келді. Отказ в связи с несоответствием требованиям для получения выплаты. Факт потери дохода работодателя не подлежает деп кепті. Жақсы, рахмет, көрермен сауалыңызға. Бұл азаматша әлі жұмысқа шықпаған. Біріншісі төленген,
екіншісі жоқ. Енді бұл жерде есіміз қатта жазылып тұр ғой. Сіз жаңағы жұмыстан тысқалып, кірісіңізден айрылған жоқсыз деп. Мүмкін бұл жұмыс істейтін орны жаңағы мемлекеттік тапсырыспен істейтін шығар, балабақша болса. Онда мемлекеттің тапсырысы бойынша істесе, ондай қызметкерлерге сол мекемеде істейтін төлемейді. Мемлекеттік жағынан қолдау бар ғой. Ал екінші себеп, жұмыс беруші бұл кісілерді демалысқа, ақысыз демалысқа жібергенін жаңағы ақпараттық жүйеге енгізбеген. Ол енді бұйрық шығару керек. Бұйрық шығарғасын кейін, соны бәрі ақпарды. Ол жұмыс беруші тарапынан кеткен қателік. Сол айда мүмкін жаңағы екінші жағынан мемлекеттік тапсырыс қазы көп балабақша мемлекеттік тарапынан қолдау көрсетіліп жұмыс деп жатыр ғой. Сол себептен де төлінбеген шығар. Бұл жерде екі несі бар да, екі жағында қарау керек. Жақсы, Бақыт ханым, бүгінгі негізгі тақырыбымыз біздің жаңағы жол картасы, жұмыспен қамту азаматтарымызды халыққа мейлінше қазір үйде отырып қалған, төрт қабырғаға қамалып қалған, жұмыссыз қалған азаматтарымызға жұмыс тауып беру мақсатында мемлекеттің жасап жатқан бағдарламаларын халыққа мейлінше түсіндіру, жеткізу. Енді осы мемлекеттік бағдарлама бойынша жұмысқа тұрамын деген әрбір азамат қолында қандай құжат болу керек, және ол жас ерекшелігіне қарай ма? Енді жұмыс іздеп, жаңағы жұмыс істеймін деген азаматтар қазіргі кезде мына жұмыспен қамту жол картасында қатысу үшін жұмыспен қамту орталықтарға бару керек, тіркелу керек, немесе өзі бармаса, жаңағы ақпараттық жүйе арқылы да құжатын тапсырса, сода жеткілікті. Үш күннен кейін қарайды, жаңағы жұмыспен қамту орталықтың қызметкер жүйе арқылы қарап, ол кісінің мамандығы бойынша жұмыс таппаса, жұмыссыз азамат деп ол кісі танылады. Танылғаннан кейін оған міндетті түрде жұмыс ұсынады. Мына жол картасының аясында. Қазір 977 деген проект, ол деген жоба, ол бүкіл біздің Алматы облысының көп адамдарға қолдарына жұмыс береді ғой. Өз мамандық бойынша істеуге бізде мүмкіндік бар бұл жерде. Сол үшін біз халыққа түсіндіру мақсатында әр ауданда, қалада мобильдік рекрутинг пункт деген құрылған. Олар халықтың арасына жүріп, түсіндіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Мына жол картасы не, қандай жоба кіреді, қандай жұмыс бар, қандай мамандық бұл жерге қажет екен. Сол кісілерге үйретеді, жаңағы түйіндеме қалай жазу керек, қалай жұмысты іздеу керек, бағыт, бағдар береді дегендей. Сонымен қоса бізде облыста нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту деген бағдарламасы бар ғой, еңбек бағдарламасы. 2017-ден іске асырылып жатыр. Осы жерден сөзіңізді үзуге мәжбүрмін, себебі хабарласып тұрған көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен сұрақ қояйын деп едім. 13 апрельді подавать еткен жұмыссыз қалдым, қалада жұмыс істейтін. 42500 маған вообще келген жоқ, назначена деп кеп тұр, жібермей жатыр. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Бақыт ханым, дәл бізді тамашылап отырған көрермендер және дәл осы 42500 теңгені екінші рет ала алмай, өтініш өткізіп қойып, біріншісінде ала алмай отырған азаматтар үшін жалпылама бір түсіндіріп жіберіңіз, себебі біз тікелей эфирдеміз. Әрмен қарай негізгі тақырыбымызға өтейік. Енді жаңа да айттым ғой, біз төтенше жағдай кезінде кірісінен айырылған азаматтарға төлінеді 42500. Сол кезде қазіргі 11 мамырға дейін қабылдаған құжаттар бойынша барлығы қаралып, сарапталып, сіздерге міндетті түрде хабарлама келеді. Тағайындалды ма? Неге тағайындалды? Неге бас тартылды? Оның бәрінде себеп бар. Сіздер білгілеріңіз келсе, онда жаңағы азаматтық үкіметтік филиалына барып, соңға барып, немесе оның телефондары арқылы хабарласып сұрауға болады. Бұл ақшасы 42500-дің жаңағы мемлекеттік сақтандыру қорынан төленеді. Сол қорға да звандап білуге болады. Не себептен екен төленбей жатқаны. Оның
астында бір себеп болады ғой. Төленбей жатса, тағайындал десе, ол міндетті түрде төлену керек. Ал төленбей тұрса, жаңағы банковский карточкаңыз, немесе телефоныңыз номер, немесе тағы бір жағдайдар болып тұр ғой, иеніңіз дұрыс ба, бірдеңесі дұрыс болмай тұрғаны. Тағайындал деген ол төленді деген сөз. Бір жерден қателік кеткеннен кейін, демек, қателік кетіп отыр, иә. Карточка номері шығар енді ол ақшаны аудара алмай отырғаны. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен. Айбек, салам алейкум. Уағалейкум ассалям, тыңдап тұрмыз. Бақыт тоқтар құрды. Кеш жарық, оразаланы қалып осын, жүріп шықпасын. Маск кейде, деме дейді. Мәнді жазай, продуктуал байыптың ақсын 2-3 мәрте өндіресі бәрі транспен. 4-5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 -
Азық түлік себеті, редакторларымыз айтып бойынша, азық түлік себеті екінші мәрте беріле ме дейді? Беріледі. Оның бәрін тізімі қазіргі азық түлік жаңағы төлейтін тізімдер бар ғой, адамдарға кімге төленеді, ол министрліктен тікелей келеді. Қазір деген ақпараттық жүйе деген мықты нәрсе, содан өздері алып, қалыптастырып, бізге әр аудан, әр облысқа тізімін береді. Сол бойынша ол төленеді, міндетті түрде. Сонген не айтайын дегенім... Қашан болады ол? Енді ақшасы қалай түсет, солай қой, енді ол бізден емес қой. Жақсы, енді мынау жұмыссыз азаматтардың тізімі... Соны айтып кетсем деп едім. Жұмыссыз азаматтардың тізімі жүрді, иә. Қазіргі біз айтып кеткен 977 жоба, иә, соның бүгінгі күні іске асырып жатыр 390 жоба облыс бойынша. Жол картасы бойынша жұмыстар басталды. Кісілер азаматтар еңбекке тартылды. Азаматтар еңбекке тартылды. Соның ішінде жұмыспен қамту орталықтардан да тартылып отыр ғой. Қазір 390 жұмыс жобада барлығы 4060 жұмыс орны құрылды. Сол осы құрылғанын тең жартысына 2030 жұмыс орнынға жұмыспен қамту орталықта есепте тұрған азаматтар тартылып, қазір жұмыс істеп жатыр. Бүгін ғана біз өзімде барып келдім, көшеде біздің Талдықорған қаласында да көшелерді жөндеу жасап жатыр. Соған да жіберілгендер адамдары бар. Талдықорған қаласын алсақ, екі мектепте қазір күрделі жұмыстар жүріп жатыр. 21-15 дегендей. Сол жерде бізде 95 адам жұмыспен қамту арқылы жұмыс істеп жатқаны. Дәл осы қазір қызмет етіп жатқан азаматтардың минималды, максималды жалақыларын айта аласыздар ма? Бізде кем дегенде осы жол картасының аясында жұмыс атқарып жатса, мына жобаларда 977 жобасында кем дегенде 85 мыңнан кем жалақы. Ең төменгісі 85 мың. Ол жазылған. Мынаны жаңағы жұмыс берушілері бәрі біледі, 85 мыңнан төмен ол төлемейді. Себебі одан жоғары төлейді, төмен төлемейді. Жақсы түсінікті. Дәл қазір карантинде қалған мынау Алматы қаласында, осы Алматы қаласымен іргелес отырған ауылдар, елді мекендер барлығы сол қалада жұмыс істеді. Қазір ол азаматтардан жаңағы қандай да бір көмек болып жатыр ма? Осы мемлекеттік бағдарламалар сол өңірлердің тұрғындары үшін арнайы? Иә, міндетті түрде. Осы Алматы қаласының қасындағы аудандардың барлық жұмыссыз жүрген адамдар сол жұмысқа, осы жұмыспен қамту жол картасына тартылып жұмыс істеп жатыр. Қазіргі күнде енді мына қысқаша айтып кетсек, Іле ауданында дейік, дәрігерлік амбулатория құрылысы басталды. Соған Іледен жаңа жұмыспен қамту орталығынан 22 адам жұмысқа орналастырды. 14 мектеп ғимаратын жөндеу жұмыстан өткізді. Іле жоқ, біз бірнеше сол қаланың маңайындағысын алсақ, Іле ауданында номер 11 орта мектептік, мына Еңбекші Қазақтан алсақ, сол соның маңайындағы мектептер, жолдар бар, жасалып жатыр ғой. Соған бәріне қаланың маңайындағы бұрын қалада істегендер соғы жұмысқа тартылып жатыр. Енді дәл қазір жұмыссыз қалған мынау аспаз, даяшы, тіпті асабаға дейін, ондай азаматтарға қандай жұмыс ұсына аласыздар? Қазір оларға да мына жоба істеп жатқан құрылысшыларға да
не керек қой, аспаздар керек. Сол жұмыстарға шақыртамыз. Сонымен қоса тағы да оқиым десе, оқып басқа мамандығым десе. Баяшымен асабаны қайтеміз. Одарға енді басқа жолдары бар қой. Бізде қоғамдық жұмыс деген бар. Әлеметтік жұмыс орына. Қоғамдық жұмыста биылғы жылы 27,774 адамды тартуымыз керек. Қоғамдық жұмыстың барған қоғамдық жұмысқа адамдардың жалақысы 85,000. Одан төмен жоқ. Жақсы. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосылайық. Қайырлы кеш көрермен. Сіз байланыстасыз. Сауалыңызды қоя беріңіз көрерменіміз. Сіз тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз. Менде сұрақ болады. Маманың атынан 45,000 айтқан болатын. Сол кезде мен мама екеуімізге бірге тастағанда өз айбарым шотымды мамаға да жазып қойғанда, бірақ та мамада тура 500 назначена деп шықты да, бірақ та қазір кірсек айбар шоты неверно жазылған деп. Он 14 кез звандаса, смс күтіңіз дейді, смс күткеніңізге уже бір ай болып қалады, скоро смс келмей жатыр, сол қай жерге звандап білсек болады деген. Желіде болыңыз, біз сізге жауап береміз. Жаңа айттым ғой, сол көбінесе тағайындалды десе, неге төленбейтін, сол айбын банковский карточканы номері дұрыс болмайды. Сол себептен ең соңғы ережеге бұл деген тәртібі, осы 42,500 тәртібі 110-ші жаңағы бұйрықпен бекітіліп отырды біздің министрліктің. Екі адамға бірдей шот тағайындалу бола ма? Болмайды. Өзгеріс енгізгенде мына бәрін сараптады ғой, неге қателік, неге адам алмай жатыр дегенде. Сонда ең көбі жаңағы дұрыс жазбайтын болды. Шоттарын бәрі дұрыс көрсетмейді. Сол себептен ережеде жазылған шотты дұрыс болмаса, бір ай тағайындаған құжаттар жаңағы азаматтық үкіметте жатады. Ол кісі хабарласып, жаңағы біліп сол жерге барса, немесе дұрыс номерін смс сообщениемен жіберсе, ода қайтадан сол жаңа номерға сіздерге жібереді. Сосын міндетті түрде хабарласу керек. Енді мынау жаңағы өзіңіз айтып жатырсыз, жұмыспен қамтудың жаңа екінші бағыт бойынша шағын несие беруде жоспарда бар. Ол кімдерге тиесілі? Сосын бұл шағын несиенің сомасы қанша? Енді шағын несиеге келсек, бұл жаңағы айттым ғой, нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек деген мемлекеттік бағдарламасы аясында беріледі. Биылғы жылы бізде облыс бойынша 1094 адам сол шағын несие алады деп жоспарлауда. Оған 4,7 млрд теңге қарастырылған. Бүгінгі күні 18 адам облыс бойынша алып отыр несиені. Бірақ бұл несиені алған кезде ол міндетті түрде жаңағы жұмыспен қамту орталықтарға хабарласу керек. Жаңа айтады ғой, негізгі кәсіпкерлікті оқу бар өзі, бастау бизнесінің. Соны оқуын бітіру керек. Міндетті түрде. Егер оқымаған болса, оқытасыздар. Оны да оқытамыз, біз тегін оқытамыз. Мемлекеттік тарапынан бұл тегін. Қанша уақыт оқиды? Бір ай оқиды. Сонымен сертификатын қолына алған соң кейін, жаңағы шағын несиені алуға болады, немесе грант алуға болады. Грант деген оған, ана шағын несиеде өзінің несі бар ғой? Пайызы бар ғой, төлейтін үстемақысы. Ал неге грантқа, онда ешқандай керек жоқ. Ол мемлекеттік тарапынан жаңа пайызсыз, қайтарымсыз. Қайтарымсыз. 200 айлық есептік көрсеткіштен бір адамға. Сон ішінде аз қамтамасыз етілген отбасылардың мүшелері, көп балалары, жаңа отбасылардың мүшелері, одарға, мен жаңаға айтып кеттім ғой, оқуту, бастау бизнесті оқу қажет емес. Бізде грантқа міндетті түрде оқу керек бастау бизнесті бойынша негізгі кәсіпкерлікті. Қалай ол кәсіпті жүргізеді, ол жерде үйретеді ғой. Соны немесе же осынан еңбек бағдарламасын бірінші бағыты ол қысқа мерзімдікі оқыту. Соны міндетті түрде оқу керек. Ал жаңағы екі санатқа аз қамтамасыз етілген көп балалар отбасының мүшелеріне ол қажет емес. Ол барады да жаңағы ол кісілер болса,
қазірде айтып жатырым, барып жұмыспен қамту орталықтарға барасыздар, арыздарыңызды жазасыздар, қолдарыңызға не келеді, өздеріңізді істеріңізді ашайын десеңіздер, мүмкіндік жоқ болса, мына мемлекеттік тарапынан бұндай қолдау бар, сіздер алаласыздар. Оған енді бизнес жобасын жасайды, не ашқысы келеді, қандай іс өзінің қолынан келеді, соған қарай жаңа грантын алуға болады. Көрермендер тарапымыздан мынандай да түсініспестік жағдай болып қалатын шығар. Дәл осы жаңағы барып оқысақ, сертификатымызды алсақ, біз осы жаңағы шағын несиені алсақ, ол үшін жан жақтан, мәселен, қалада қызмет етіп, қазір қызметі тоқтап тұрған азаматтар қалада тіркеуде жоқ болса, тіркеуге қарайсыздар ма, қарамайсыздар ма? Енді тұрып жатқан облыс бойынша жаңағы тіркеуде болса қабылдай бересіздер ме? Алматы жоқ, әр ауданда мен тіркеуде тұрмын, Талдықорған қаласында да, Талдықорған қаласында тіркеуде тұрған мен Талдықорған қаласының жұмыспен қамту орталығына барамын. Сол жерге құжатым тапсырып, грант керек па, кредит керек па, сол жерге өтініш білдіремін. Немесе оқиын десем, немесе жаңа қоғамдық жұмысқа барғым келе ме? Жас болсам, бізде еңбек бағдарламасында жастарға жастар практикасы бар. Ол колледж бітіріп, училище бітіріп, қазір жаңағы тәжірибесі жоқ болсын, жұмысқа кіре алмай жүрсе, біз 6 айға шейін жастар тәжірибесіне жіберуге мүмкіндік бар. Айлық тағайындап тағы. Айлық бәрі мемлекеттік тарапынан. Бақыт ханым, еңбек бағдарламасы бойынша оқыту сәуір айында басталуы керек еді. Әзірге тоқтап тұр, қашан басталады? Біз сәуір айынан емес, біз март, наурыздан бастап оқыттық. Қазіргі кезде 135 адам бізде бітіріп отыр. Соның ішінде, жаңағы мен айтып отырмын ғой, биылғы керекті мамандар бойынша 75 адамды құрылыс саласындағы мамандарға оқыттық. Ол жол жөндеуге, жаңағы мына құрылыс салу жүргізу үшін. Енді мына төтенше жағдайға байланысты көп оқуды бізде енді қысқа мерзімдік қой көбінесе. Қашықта интернетпен неге онлайн режимде оқытуға болады, бірақ өзіңіз дәнекерші оқиын десеңіз, оны интернетпен оқи алмайсыз ғой, оны қолға ұстап жұмысты жасап көру керек, оны онлайнмен жүргізу мүмкін емес. Сол үшін біз қазіргі күні кісілерден өтініштерін жинап, тізімдерін қалыптастырып жатырмыз, қандай мамандыққа барады. Енді бұйырса, мамыр, маусым айдарында біз оқуды жалғастырамыз. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз бе, біздің аз ғана уақытымыз қалды, жылдамдатып. Ақан-Кесе ауданынан хабар отырамын. Мен қоғамдық жұмыспен жұмыспеймін, ақыл қоғам арқылы. Зарплатам 45 теңге. Жаңа ана кісінің айтқаны 85 теңге деп айтты, ол қалай сонда? Қай жерде? Кербұлақ ауданы. Кербұлақ ауданында қандай қызметте істейсіз? Мен ақыл қоғам арқылы центрден істеймін. Жұмыспен қамту орталығы арқылы. Жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыс тапқан, бірақ айлығым 42500 теңге дейді. Ал сіздің айтып отырған мемлекеттік бағдарламада 85 мың деп отырмыз ғой. Ол мына төтенше жағдайдың енгізуге байланысты 85 мыңға шейін көтерілді енді ғана. Ол көтеріліп отыр. Сіз алмағаныңыз енді аласыз. Себебі бұған дейін 42500 алып келсе, қазір оны қарастырады, сол бойынша жалақыңызды 85 мыңмен төленеді. Себебі төтенше жағдай карантин енгізуге байланысты осындай жаңағы мемлекет тарапынан сондай қолдау көрсетіліп жатыр. Көмек болып жатыр. Жақсы, енді Бақыт ханым, бізге берілген уақытта санаулы минутымыз ғана қалды, 1-2 минутымыз ғана. Қысқа нұсқа, дәл осы бағдарлама бойынша бізге эфирге кейін қосылып қалған көрерменіміз үшін қай жерге өтініш тастау керек, кімге жолығу керек және қандай құжаты болу керек, қысқа нұсқа түсіндіріп кетсеңіз. Енді жаңағы айтып жатырмын ғой, біздің облысымызда жұмыспен қамту жол картасының жобасында, инфрақұрылым жобасына қатысам, жұмыс іздеп жүрмін, маған нақты жұмыс керек десе, жұмыспен қамту орталықтарға барып, өтініштеріңізді беріңіздер, тіркеліңіздер жұмыссыз ретінде. Сонан кейін міндетті түрде сіздерге жұмыс табылады. Немесе жаңағы нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту деген бағдарламасы аясында ол жерден де қолдау табасыздар. Сол себептен сіздерді жұмыс десеңіздер, жұмыспен қамту орталықтарға жүгіну қажет деп айтқым келеді. Рахмет, Бақыт ханым. Қызметіңіздің арасынан
қауырт жұмысыңыздың арасынан уақыт тауып бізге келіп сұрағымызға жауап беріп, көрермендеріміздің сауалына жан-жақты жауап беріп жатырсыз. Үлкен рахмет. Істеріңізге береке берсін. Сіздерге рахмет. Қадірлі ағайын, бізге берілген уақыт осымен тамам. Ертеңге эфирге дейін аман сау болыңыздар, өзіңізді сақтаңыз, үйде болыңыздар.